Рахмет. Атамекен бизнес или арнасының дикелей эфирінде түскі формат. Сіздермен бірге болатымен Айжан Алиясқызы, армыстар алдымен аңдатпа. Ақшаударымдарына салық салынама көпшіліктің қарсылығынан кейін қаржы министр Алихан Смайловтың өзі осы сұраққа жауап берді. Жалақы төлеуде алалау болмау керек. Президент Қасым Жомарт Тоқаев CNPC компаниясына Қазақстандық жұмысшылардың жалақысын көтеруді жүктеді. Қостанай облысында жазасын өтеп жатқан шенеунікке барлық жағдай жасаған түрме қызметкерлеріне қатысты тексеріс басталды. Ақшықын Конгресі Трампқа импичмент жариялау үшін ашық тыңдау өткізуді бастады. Енді осы және өзгеде ақпараттар жөнінде толығырақ. Онлайн ақша аударымдарына салық салынбайды. Бүгін қаржы министрі Алихан Смайылов осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, Каспи секілді жүйелер халық арасында және бизнесте танымал болып кетті. Алайда қаржы министрлігі мұндай аударымдарға салық салуды жоспарлау отырған жоқ. Жеке тұлғалардың қолма-қолы ақшасыз аударымдары тексерілмейді. Дегенмен, кәсіпкерлердің бизнес мақсатта Каспиді қолдануы оларды салықтық міндеттемелерден босатпайды. Сондықтан ведомство кәсіп Келердің кірістерін жүйелі мәселесін пысықтап жатыр. Бұл онлайн кассалық машиналар мен посттерминалдарды автоматты түрде толтыру және салық есептілігін жіберу қызметі біріктіру арқылы жүргізіледі. Мұндай жоба келесі жылы Каспи банкпен бірге өткізіледі. Сонымен қатар арнайы салық режимдерін қолданатын бизнес субъектілері 3 жылға салықтар мен тексерулерден босатылатындығын атап өткім келеді. Осыған байланысты тұрғындар алаңдайтында ешқандай негіз жоқ. 4 миллиард теңге бұл құруар сома Қостанай облысындағы қаржылық бұзушылықтардың көлемі. Елордадағы есеп комитетінің отырысында аймақтың мәселесі кеңінен талқыланды. Облысты қазынаға түскен кірістің 70%-на жоғы республикалық бюджет трансферттері. Демек, Қостанай облысында өндіріс, өнеркәсіп, агросектор мен өзге сала бойынша табыс мүлде аз деген сөз. Жиында жүрген тілшіміз Жалғас Зейнолла дәл қазір тікелей байланыста. Жалғас, толығырақ өзің тоқталып өтсең. Жалғас. Рахмет, Айжан. Жиын әлі жалғасып жатқандықтан біз ақырын сөйлеуге мәжбүр болып тұрмыз. Мемлекеттік аудиттің қорытындылары бойынша есеп комитеті жалпы сомасы 4 миллиард 534 миллион теңгеге бұл аймақта қаржылық бұзушылықтарды анықтаса, жалпы 6 миллиард 996 миллион теңгеге тиімсіз жоспарлауды, сомасы 8 миллиард 822 миллион теңгеге бюджет қаражатын тиімсіз пайдалануды және 2 миллиард 400 92 миллион теңгеге бухгалтерлік заңнама нормаларының бұзушылықтарын, сомасы 22 миллион теңгеге бюджеттің тікелей шығындарын және 176 рәсімдік бұзушылықтарды анықтаған екен. Тек бұл ғана емес, экономиканың негізгі секторы саналатын әртүрлі салалар мен әлеуметтік мәселе бойынша да бұл жағдайда мәз емес. Тыңдап көрейік. Реализация государственных и бюджетных программ. Агроөнеркәсіптік кешен мемлекеттік бағдарламасының жоспарлы мәніне инвестициялар көлемінің төмендеуі, жалпы және ана өлімінің, қатерлі ісік ауруларынан болатын өлімнің, инженерлік инфрақұрылым объектілерін пайдалануға берудің төмендеуі нәтижесінде бюджеттік бағдарламалардың көрсеткіштеріне қол жеткізбеген. Тағы бір мәселе аймақты газдандыру жағдайы. Нақтырақ айтсақ, бұл Қостанайдың Шалғай өңірлері, яғни ауылды елді мекендерге қатысты. 2016 жылы Қазтрансгаз бұл өңірге газ тартқан екен. Жоспар бойынша 25 мың адамды құрайтын ауылды елді мекендер газбен қамтылу керек болған. Десе де, 3 жылдың ішінде сол 25 мыңнан көгітінен тек 400 адам қамтылған екен. Бұндай кемшіліктерді мойындаса да облыс әкімінің орынбасары аймақта даму да бар деп атап өтті. Тыңдайық. По управлению экономики бюджетного планирования. 2016-2018 жылдар кезеңінде Қостанай облысының жалпы өңірлік өнімінің көлемі 1,5 триллион теңгеден 2,1 триллион теңгеге дейін, немесе 1,5 есеге өскен. Анықталған бұзушылықтар мен кемшіліктерге ықпал еткен негізгі себептер мен жағдайлар бюджет заңнамасы, құрылыс қызметі,
мемлекеттік сатып алу және басқа да заңнама саласындағы заңнаманың тиісінше сақталмауы болып табылады. Есеп-қисаптың маманы болмасақта, бүгінгі жиында айтылғандарды естіп отырып, аймақтағы шенді шекпенділер қайда қарап отыр деген ой түйіп қайттық өзімізге. Енді бизнес жағдайына келетін болсақ, Қостанай өңіріндегі шағын және орта кәсіпкерлікке соңғы 2 жылда 203 миллиард теңге бөлінсе, республикалық бюджеттен олардан түскен табыстың көлемі небәрі 1 миллиард 748 миллион ғана болған. Әзірге бізде бір ақпарат осы, толығырақ алда тағы баяндайтын боламыз. Айжан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Жалғас. Мемлекет басшысы CNPC компаниясына қазақстандық жұмысшылардың жалақысын көтеруді жүктеді. Мұндай тапсырманы Қасым Жомарт Тоқаев CNPC корпорациясы директорлар кеңесінің төрағасы Ван Илинді қабылдау кезінде айтты. Президент CNPC басшылығының алдына қазақстандық жұмысшылардың айлық табысын арттыруға, олардың табысын шетелдік мамандарға төленетін еңбекақы деңгейімен теңестіруге, сондай-ақ тауар сатып алу және қызмет көрсету ісінде қазақстандық өнімнің үлесін арттыруға байланысты бірқатар міндет қойды. Тоқаев Қазақ-Қытай арасындағы тату көршілік қарым-қатынастардың қарқынды дамып келе жатқанын, әрі еліміздің әлеуметтік экономикалық өрлеуіне CNPC компаниясын қосқан үлесін жоғары бағалады. Ал өз кезегінде Ван Илин мемлекет басшысына қолдау көрсеткені үшін алғыс айтып, өзара тиімді ынтымақтастықты одан әрі дамытуға қатысты компанияның алдына қойылған міндеттерге түсініктікпен қарайтынын жеткізді. Айта кетсем, CNPC компаниясы елімізде мұнай өндіру, өңдеу, көмірсутегін тасымалдау салаларында еңбек етеді. Мемлекет басшысы қойған талабы, берген тапсырмасы осы жуық арада келіссөз арқылы мына жергілікті тұрғындарының осы акционерлік қоғамдастық деп айтқандарын айлықтарын көбейту, сонымен қатар мына қазақстандық мекемелердің қызметі мен үлесін тауар өткізудің көлемін ұлғайту. Көзбояушылықты қою керек. Қасым Жомарт Тоқаев Ақмола облысын дамыту мәселелері жөніндегі кеңестің отырысына қатысып, индустриалды инновациялық бағдарламаны даярлаушыларға осындай ескерту жасады. Әсіресе бұрынғы қателіктерді қайталамау қажеттігін ескертті. Президент сонымен қатар үкімет пен парламент депутаттарының, облыс әкімдерінің міндеті елбасының ұзақ мерзімді стратегиясы, ұлт жоспары мен 5 институционалдық реформаны толыққанды жүзеге асыру екенін еске салды. Ал Ақмола облысын елорда айналасын қоршап жатқан стратегиялық маңызы жоғары аймақ деп атады. Қазір Қасым Жомарт Тоқаев ресми сапармен Ақмола облысында жүр. Біз бос әуреленіп, көзбояушылықпен айналыспауымыз керек. Жаңа мемлекеттік индустриалды инновациялық бағдарлама даярлау кезінде алдыңғы бағдарламалардың қателігін ескерген абзал. Жеңістеріміз жайлы есептің қажеті жоқ. Шынайы талдау мен тиімді әрекеттер керек. 20 мың шаруа дүниежүзілік банк тарапынан қаржылай көмек көреді. 100 мың фермер оқытылады. Ол үшін дүниежүзілік банктен 500 миллион доллар қаржы бөлінбек. Осылайша алдағы 5 жылда фермерлердің саны артады. Ал 2027 жылға дейін шаруалар санын 100 мыңға жеткізу жоспарда бар. Бұл жайында ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Гүлмира Исаева дүниежүзілік банк өкілдерімен өтіп жатқан жиында айтты. Дәл қазір әріптесім Қарлығаш Темірбайқызы тікелей байланысқа шығып тұр. Қарлығаш, қайырлы күн. Қарлығаш. Қайырлы күн, Айжан. Жаңа жоба ауыл шаруашылығында жүзеге аспақ. Ол алдағы 2020-2024 жылдарға арналады. Жаңа бағдарламаның презентациясы мен ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Гүлмира Исаева өзі таныстырды. Алдағы уақытта ол мал шаруашылығындағы қожалықтарға үлкен көмек болмақ. Айта кету керек, ол үшін дүниежүзілік банк 500 миллион доллар береді, қаражатты бөліп, яғни траншпен аударады. Ақша нақты қандай шаруаларға бөлінбек, ауыл шаруашылығы өкілінің сөзіне құлақ ассақ. 500 миллион негізінен сол жаңадан құрылатын фермерлік қожалықтарды мал сатып алуға, жаңа инфрақұрылымын салуға, жаңа қоражай салуға дейміз, жаңа техника сатып алуға және жайылымды жақсартуға бағытталатын болады. Яғни ол негізінен осы несие түрінде
несилендіруге беріледі. Атап айту керек, еліміздегі шаруалардың жағдайы мәз емес. Күні кеше ғана, яғни екі апта бұрын Ақтөбе облысындағы 100-ге жуық фермерлер наразылық акциясына шыққан болатын. Ондағы басты себеп субсидияның уақытында берілмеуі, яғни үкімет қазір шаруалардың алдында 36 миллиард теңге қарыз. Алдағы уақытта бұл мәселе де өз шешімін табады деген үміттеміз. Әзірге менде бар ақпарат осы, студия сөз өздеріңізде. Рахмет, Қарлығаш. Жаңа ғана келіп түскен шұғыл ақпарат. Анатолий Стати Қазақстан үкіметіне қарсы шағымын Нью-Йорк сотынан қайтарып алды. Әділет министрлігі таратқан шұғыл ақпарға қарағанда Молдова бизнесмені ақштың оңтүстік округіне процесті тоқтатқандығы жөнінде 12 қарашада өтініш беріпті. Бұл аймақтағы сотқа әкелі балалы Анатолий мен Габриэл Статилер 2017 жылы жасаған болатын. Бірақ содан бері түрлі сылтау айтып, олар істі бастамай келген еді. Еске салсақ, Қазақстан үкіметі алдады деген шағыммен Стати 2003 жылдан бері түрлі арбитраждық соттарға шағым жасап келеді. Ол 4 миллиард доллар төлеуді талап етіп жүр. Хабарымызды өзгеде ақпараттармен жалғастырамыз. Виски, ет және теледидар. Қостанайда жазасын өтеп жатқан бұрынғы шенеунікке осылайша жанға жайлы жағдай жасалған. Темір торға тоқтылса да, торықпай отқан соттағылардың әрекеті әлеуметтік желіде жария болды. Жасырын түсірген бейне жазба авторы дастархан басындағылар 161-де 2 колониясында отырғанын айтады. Тіпті элиталы жазасын өтеушілер үшін перде де ілініп қойылған. Белгілі болғандай, мұнда Батыс Қазақстан облыстық спорт басқармасының бұрынғы басшысы Мүслім Оңдаған жазасын өтеуде. Экс-шенеунік қазынаның 200 миллион теңгесінің қалтасына басқаны үшін 12 жылға сотталған болатын. Бейне жазба авторы түзеу мекемесіндегі былық мұнымен бітпейтінін айтады. Сөзінше қылмыстық ортада абыройы бар сотталушылар үшін мұнда арнайы жеңілдіктер қарастырылған. Олардың тәртіп бұзған әрекеттеріне көп жағдайда көз жұмылатын көрінеді. Жергілікті қылмыстық атқару жүйесі департаментіндегілер мұндай факт болғанын растады. Қазіргі уақытта аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейін тергеу басталған. Түркістан облысында түрмедегі күйеуін көруге келген әйелі мәнтінің арасына телефон салып кіргізбек болған. Сондай-ақ тамақтың ішінен флеш-карта да табылған. Мұны қауіпсіздік деңгейі барынша күшейтілген мекемесінің қызметкерлері анықтады. Ал әйелі айыптаумен келіспей отыр. Айтуынша, белгісіз біреулер тура осы түрмеде отырған адамға ыстық тамаққа ала баруын сұраған. Дей тұрғанмен, енді осы әрекеті үшін ол әкімшілік жауапқа тартылып, 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшері айыппұл арқалауы мүмкін. Аталмыш дерек қылмыстық атқару жүйесі мекемесінің есеп алу және ақпарат кітабына тіркелді. Материалдары процестік шешім қабылдау үшін сотқа жіберілді. Қазагро холдингіне қарасты аграрлық несие корпорациясының басқарушы директорына ірі көлемде пара алды деген айып тағылды. Қазіргі таңда оған қатысты тергеу амалдары басталды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет баспасөз қызметі мәлімдеді. Таралған ақпаратқа сәйкес, күдікті мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілетті тұлғаға теңестірілген болады отырып, өз құзыретіне кірмейтін шешімді қабылдаған. Атап айтқанда, Ақтөбе облысында орналасқан кепілді мүлік элеваторды сатып алу келісім шарттарын жасаған үшін Интерагро және Интерагро Трейд жауапкершілік шектеулі серіктестігі құрылтайшысы мен басшысынан алдын ала келісілген 200 мың ақш долларынан 20 миллион теңгені иемденіп келген. Қазіргі таңда күдікті ұсталып, Нұр Сұлтан қаласы полиция департаментінің уақытша ұстау изоляторына қамалды. Жол бетіндегі жолақтарға талап күшейтілу керек. Осылай деген ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев жолақтар күнді және қараңғы уақытта бірдей анық көріну керек деді. Бұл жүргізушілер, жолаушылар және ең бастысы жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қажет. Осы тақырыпқа қатысты кеңес өткізген министр жол белгілерінің жарамдылық мерзімін ұлғайту үшін талапты күшейту керектігін де тілге тиек етті.
Қаперде болса, мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев жол бойындағы жарақат пен қайғылы оқиғаларды азайту үшін нақты шаралар қабылдауды тапсырған болатын. Себебі соңғы 10 айда ғана Елордада 500-ге жуық жол көлік оқиғасы болып, салдарынан 29 адам көз жұмған, тағы 590 тұрғын түрлі деңгеймен жарақат алған. Елорда Тұран, Қабанбай Батыр мен Тілендиев даңғылдарына жаңа жол айрықты пайда болады. Осы туралы қала әкімнің орынбасары Алтынбек Қайсағалиев хабарлады. Оның айтуынша, бұл қала көшелерін кептелістерден босату үшін жасалбақ. Ол жобаның құрылысы бірнеше жылға созылатынын айтты. Сондай-ақ әкім орынбасары Ұлы Дала даңғылы Бейсекова көшесіне дейін созу 2020 жылы аяқталатынын жеткізді. Айта кетейін, Нұрсұлтанның көшелерін кептелістен босату үшін оңтүстік батыс айналма жолын салу жоспарланып отыр. Жоспарланған құрылыс жүзеге асып, жол айрық салынатын болса, бір қатар қордаланған мәселенің шешімі табылары анық. Атап айтқанда, бүгінде қалашылық автобустар айналасында көп деген түйткілдер бар. Атап айтқанда, автобустардың ескіргені, жолаушыларға жағдайдың жасалмағаны, желігінің ақшақтығы әрине жол ақығыды. Бұл жалпы еліміз бойынша бар мәселе. Тұрғындар онсыз да арзан емес тарифтің одан әрі көтеріліп кететініне алаңдаулы. Себебі бұған дейін Ақтауда жолақсы 30 теңгеге қымбаттап, баға өсімі Елорданы да айналып өтпейтінін айтқан еді. Қалалық мәслихатта автопарк иелері жолақыны 200 теңгеге көтеруді сұраған. Ақпарат үшін айта кетейін, мына сызбаға қазір қарайтын болсаңыздар, елімізде жолаушылар тасымалының орташа құны ересектерге 77, балаларға 38 теңге. Ең қымбат тариф Елордада 90-180 теңге, Қызылорда мен Шығыс Қазақстан облыстарында 90 теңге, қалған бірнеше қалада 80 теңге. Ал Түркістан мен Маңғыстау облыстарында автобуста жүру ақысы 50 теңге. Бұл еліміз бойынша ең төменгі баға. Қызмет пен баға бір-біріне сәйкес келуі тиіс екенін ескерсек, бұл әлбетте ойланарлық жағдай. Жалпы енді Атамекені ұлттық кәсіпкерлер палатасы келтірген ақпараттарға сүйенсек, жалпы республика бойынша 16767 жолаушылар көлігі бар. Қалалық тасымалмен айналысатындардың 6679-ы 7 жылға дейінгі жағдай жақсы автобустар болса, қолданыста жүргеніне 7 жылдан асқан 4884 автобус бар. Салыстырып қарасақ, ескіргендері азайған. Бұл қуантарлық жағдай, бірақ бір қатар өңірлер, оның ішінде Қостанай облысында автобустардың 97% ескірген, яғни 7 жылдан асқан. Маңғыстау облысында да жолаушылар көлігінің 76% жаңалауды қажет етеді. Ескірген автобустарды көп өңірлер қатарында Қызылорда облысы да бар. Оңындағы автобустардың 73% 7 жылдан астан қолданыста жүр. Биыл автобустардың жаңартқан өңірлерді атап өтсем, БРК лизинг кешенді бағдарламасымен 300 автобус сатып алған Шымкент шаһары көш бастап тұр. Одан кейінгі орында Шығыс Қазақстан облысы, өңірге 170 жаңа автобус беріліпті. Ақмола облысына 44 техника сатылып алынған, ал Павлодар облысы 30 автобусты қанағат тұтыпты. Атырау облысына 26 жаңа жолаушылар көлігі пайда болды. Алматы, Атырау облысы және Жамбыл облысы автокөліктерін өз күштерімен, яғни жолаушылар тасымалымен айналысатын компаниялар жаңартқан. Енді бұл тақырыпты одан әрі толығырақ тарқату үшін студиямызға арнайы қонақ шақырған едік. Жалпы Елордада жолақы құны қымбаттай ма, осы сұрақтың жауабын білу үшін студиямызға келген мейманмен таныстырып өтсем. Қош келдіңіз. Сәлеміз. Қазақстан жауапкершілік шектеулі серіктестігі көлік мамандарының біліктілігі орталығының директоры Жеңіс Жалбыр арнамызға тағы да қош келдіңіз дейміз. Енді бірінші сауалымыз, жалпы Елордада автобус тапшылығы бар ма? Өйткені жаңаны көрген сызбаларыңызда, сызбада мысалы Астанаға бірде бір автобус сатып алынғаны көрсетілмеген, бірақ өзге өңірлерде автобустар паркі жаңаланған. Бізде мысалы қазіргі күнде 100 автобусқа дейін тапшылық бар. Дегенмен біз алдыңғы қатарлы озық технологияларды пайдалана отырып, осы
осы жылы және келер жылы 2019-2020 жылдарға арналған жаңаландыру бағдарламасы бойынша 100 электробус іске қосатынымызды айтамыз. Яғни бұл 100 электробус қосылған кезде тапшылықтың біраз жүктілігі азаяды деген сөз. Қай уақытта қосылады дейсіз ол? Бірінші партиясы осы алдымыздағы 90-да келеді, оны іске қосамыз. Екінші партиясы енді келесі жолы алырысы болады. Яғни электробустар біздің бар тапшылықты жояды деген сөз, е? Әзірге осы 20-шы жылға деген тапшылықты біз сонымен жоймақшы болып жатырмыз. Дегенмен 2023 жылға дейін бізде тағы да 483 автобус, 483 бірлік жылжымалы құрамы тапшылыққа бар болам. Сөйткені басқа осы ескірген автобустарды біз линиядан шығаруға мәжбүрміз. Қазіргі кезде ескірген автобустар саны қанша? Қазіргі кезде, мысалы, бізде талаптар 14 жылға дейін пайдалану. Яғни бізде осы бірінші сетибас, бірінші, екінші, үшінші кезеңнің барысында біз өзіңіз көріп жүргендей алдыңғы қатарлы осы ИВК автобустарын алған болатынбыз. Өзіміздің жергілікті өндіруші Сарыарқа автопром компаниясынан. Және сол бағдарлама бойынша әзіргі күнде бізде 728 жаңа автобус бар. Бұл барлық 1200 жылжымалы құрам бірліктің ішінен 60-70% пайызды алып жатыр. Дегенмен келесі жылдары осы ескірген автобустар линиядан түседі. Ал жаңа бағыттар ашу жоспарда бар ма? Иә, қазір қаламыз өсіп жатыр. Бүкіл әлеуметтік мәдени орталықтар тағы да іске қосылып жатыр, сондықтан жаңа тұрғындар да қосылып жатыр. Өзіңіз көріп жатқаныңыздай 1 миллионнан астам халық тұрғын бар. Сонымен қатар электробустарды іске қосқан кезде біз қазір бағдарлар желісін жаңаландырудан өткіземіз, және жаңа бағдарлар тағы да қосылады. Әзірше мен айтып кетейін, қалада 89 бағдар бар. 89 бағдардың ішінде 22-сі бұл қала маңына қатынайтын бағдарлар, қалғандары экспресс пен қала маршруттар болып есептелінеді. Жалпы 89 бағыт. Иә. Оның өзі әзірге енді жеткіліксіз ғой. Оның өзі қазіргі тапшылықты, қазіргі адамдардың қатынайтын барлық талаптарын орындап жатыр. Дегенмен қала өсіп жатыр, жаңа шағын аудандар қосылып жатыр. Барлығына инфрақұрылым барған сайын біз де өзіміз осы бағдарлар желісін жаңаландырамыз. Автобус жібереміз деген сөз ғой. Күн суытқан кезде жаңа бағыттар тағы да қосыла ма? Жаңа бағыттар емес, жаңа автобустар. Күн суыған кезде барлық осы күрделі жөндеуде тұрған және қысқа дайындық мерзімінде жоспарлы түрде дайындалып жатқан автобустар іске қосылады, және осы тапшылықты жоюға әзірміз. Қазір дайындық жүріп жатыр. Неге бұл сұрақты қойып отырмын? Себебі жалпы тұрғындар тарапынан көптеген шағымдар түседі. Автобусты ұзақ күтеміз, немесе жиілігі алшақ дегенді айтып жатады. Міне, дәл қазір өздерінің пікірін назарыңызға ұсынайын. Толады. Жақсы дейді деп ойлайсыз ба? Жақсы дейді. Бәрі орынша, графигі бәрі орынша. Бәрі орынша. Енді мүмкін арасында болады шығар, білмеймін, бұлай негізі жақсы. Кейде кешіккен күндері болады. Абай ұлы көріп жүрмін өзімше. Иә, толады. Негізі көп күтпеймін негізі. Болады. Бірақ енді айғайлап, төлеп кетпедіңіз, төлеңіз келіп деп айғайлайтыны болады. Былай толады көңілім. Отвратительно работаю. Особенно 18-й маршрут. 45 минут я ждала позавчера. 45. И он так и не приехал. В районе Евразии. Ужасно работает. И вообще, почему на левом берегу нету теплых остановок? Это раз. Вот как можно стоять вот такой холод 45 минут? Он так и не пришел. В ту сторону 2 ушло, 3 14-х ушло, 5 троек. 2 18-х туда, все автобусы были, 18-го не было. Он вообще отвратно ходит. Я вот каждый день хочу позвонить и никак не могу позвонить, а надо позвонить. И хамы они, и грубияны. Еще я ему сказала, почему вы так далеко остановились? Он отъехал, вот, получается, вот этот мост, да, перед мостом. Он говорит, это не ваше дело, это мой автобус, я где хочу, там останавливаюсь. Негізінде қанша халық болса, сонша пікір деп жатады, десе де
бір адамның болсын пікірі, ол сіздер үшін маңызды болу тиіс. Негізі, жаңағы адамның айтып отырған, мысалы, 18-ші бағыт деп жатыр, иә? Бұл тек қана бір бағыт емес, біздің тілшімізде куә болған, тағы мысалы, 20-ші бағыт сияқты маршруттар өте сирек жүреді екен. Неге деген сұрақ туындайды, қазір бірінші тілшіміздің түсіріміне назар салайық. Армысыздар, мен қазір Достық көшесінің бойындағы аялдамада тұрмын. Осы жерден мен күнделікті үйге қайтамын. Қазір сағат 8:35, яғни кешкі уақыт, күн салқын. Және мен аялдама тұрғаныма 15 минут болды. Мен әрдайым 23 бағыттағы маршрутпен қайтамын. Автобус әлі жоқ, және аялдамада жиналған адамды біраз. Менің ниетім автобустың ара қашықтығы әр 20 минут сайын жүру керек, бірақ онда тұрған таблода ол әлі 30 минут келеді деп көрсетілген. Мына табло келетін автобустар көрсетіп тұр. Мен келген кезде 20-ші бағытта автобус 12 минутке, бірақ уақыт тоқтап қалған сияқты. Көрдіңе жатыр. Автобус күтіп тұрған кісілердің барлығы сыртта тұр. Адам көп өте. Жылы аялдамада да адам көп. Менің тұрғаныма бір 20 минуттей уақыт болды. Табло 23 минутте келеді деп көрсеткен. Бірақ менің бағытымдағы автобустың арақашықтығы небәрі 20 минутты құрау керек еді. Күн салқын, далада қателеспесем -10 градус. Адамдар көп. Автобустар лық толы. Терезесінен де байқауға болады адам көп екенін. Енді көп жағдайда осындай кезде таксидің қызметін пайдалануға тура келеді, иә? Мұндай мәселе не себепті жаз кезінде емес, осы суық түскен кезде туындайды? Яғни бұған бірнеше себеп бар. Әрине, бізде осы суықтың кезінде қатан қадағалау және бақылау жүріп отырады. Бізде мысалы арнайы 6 оператор бүкіл осы қозғалысты басқарып отырады. Қаламызда 800-ге дейін жуық автобус күніне линияға шығады, солардың бәрін бақылап отырады. Дегенмен, біз қазіргі кезде осы бірінші мұз, бірінші қар болып түскен кезде көп жолдағы апаттарды көріп жатамыз. Өйткені адамдар өздері жеңіл машина айдап жүргендер өздері дайын емес. Кейбір жолаушылар да дайын емес болып келеді, сондықтан бұл апаттарға тап боламыз. Кейбір кездері әрине осындай уақиғалар болып тұрады. Өзіңіз ойлаңызшы, 1 миллион тұрғындардың ішінен күніне автобус пайдаланатындардың жолаушылар ағыны 650 мыңнан 750 мыңға дейін барады. Солардың бәріне әрине ешбір өтініш, ешбір арнайы айтқан сөз жайда бізде қалмайды. Бізде арнайы адамдардан, халықтан өзінің пікірін сұрайтын канал бар. Мысалы, 109-ға шағымдануға болады. Арнайы әлеуметтік желілер бар. Барлық жерден шағымдануға болады және оны айтуға болады. Біз бәрін қабылдаймыз, көреміз. Және қазіргі кезде бұл адаптация, яғни үйрену болып енді кіргізіп жатырмыз қыстық режимге. Иә, 109-ға түскеннен шағымдар міндетті түрде ескеріле ме? Ескеріле, міндетті түрде. Бұл бойынша жұмыстар әкімнің және әкімнің орынбасары әр апта сайын жиналыс өткізіп, әрбір шағым сайын бүкіл автопарктің директоры әрбір жүргізушіге дейін жауап береді, қандай шағымдар болса. Сондықтан ешбір шағым қараусыз қалмайды. Оны ескерту керек. Түсінікті, қазір байланыста Аманбаев Сәбит бар, Қазақстан автотасымалдаушылар одағының бас директоры. Студиядан, Алматыдағы студиямызда байланысқа шығып тұр. Сәлеметсіз бе?
Жалпы біздің елімізде осы автотасмалдау, автопарктердің жағдайы бойынша негізгі проблемалардың бірі ол көліктердің ескіргендігі, одан кейін сапалық қызметтің жоқтығы екенін білеміз. Не себеп оған? На көлік тозғанымен, тозуымен және мына сапасы төмен болып отырғандығы ол қаржыландырудың жетпегендігі. Мына жалпы тасымалдауды ұйымдастыру үшін уақытында толық қаржыландыру жүргізбесе, ол мына біздің парктердің шамасы келмейді. Бұл енді мәселе бұрыннан келе жатқан мәселе. 2003 жылы заң қабылданды көлік туралы, автокөлік туралы. Ол жерде жазылған мына тасымалдаушылардың тартқан зиянын мемлекеттік мына бюджет, жергілікті бюджеттен субсидиялау қажетті туралы. Бірақ енді оны әкімшіліктер орындамайды. Сонымен мына тек Алматы қаласында ғана толық осы қажетті қызметтерін атқарып субсидиялау беріп жатыр. Басқа өңірлерде ол жоқ. Сол себептен біздің мына облыстардағы жағдай өте қиын. Қысқа дайындығы жоқ. Көліктер тозған, қауіпсіздік қамтамасыз ете алмайды. Біз мына бұрынғы автобус айдаушының абыройын жоғалтып алдық. Жалақысы әбден төмен болған соң ол жұмысқа ешкім барғысы келмейді. Бізде 30% орташа есеппен мына автобус айдаушылар жетпей жатыр өңірлерде. Сол себептен біз мына қоғамдық мекемелер бұрыннан бері бұл мәселені көтеріп жүргенмен, тек мына атамекен құрылған кезден бастап атамекеннің көмегімен мына біз мемлекет үкіметтің назарын аударуға шамамыз келді. Сөйтіп былтыр мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Сәбит аға, енді осы жерде айта кетейінші, жалпы атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы осы субсидия бөлу бойынша бірнеше жылдан бері мәселені көтеріп келеді. 2017 жылы 2,7 миллиард теңге, 2018 жылы 18,8 миллиард теңге бөлгізген екен субсидияға. Ал биылғы жылы 23,4 миллиард теңге. Қарап отырсақ, енді өте жақсы сома екен. Себебі 2017 жылы 2,7 миллиард теңге ғана субсидия бөлінген екен. Ал қазіргі кезде 23,4-ке жеткен. Бұл дегеніміз енді жақсы көрсеткіш емес пе? Демек, субсидиялау жағы қазіргі кезде қолға алынды десе болады ғой, иә? Жоқ, үйтіп айтуға болмайды. Жаңа сіз айтқаныңыз ол қате пікір. Мына 23 миллиард дегеніңіз ол түк емес. Мысалы, Алматыда тариф комиссиясы биыл көктемде тағы бір тексеруден кейін жылдық мұқтажы 32 миллиард деп бекіткен. Ол бір қаланың ішінде ғана. Сонымен біздің Қазақстан бойынша бұл кемінде 100 миллиард теңгенің шамасында. Бізде бірақ енді тариф комиссияның отырыстары өңірлерде өтпеген соң біз әлі нақты ресми айта алмай тұрмыз. Біз шамасы бір 100 миллиард, кемінде 100 миллиард болу керек. Бұл автобус кәсіпкерлігі, автобус тасымалдау жұмыстары өте қымбат жұмыс болып табылады. Әр автобустың бағасы 40 миллионнан кем емес. Содан кейін әр автобусты күніне 15 мың теңге кемінде сіз жанармайына жұмсайсыз. Мына біздегі мына Алматыдағы мысалы ретінде айтайын, бір айлық жалақы қоры 750 миллион теңге тек айдаушылардың жалақы қоры. Сонымен бұл тоқтамай шығыны кете береді. Ал мына өзінің билет сатудың арқасында, қайтадан мысалы ретінде Алматы 23 миллиард теңге тауып отырса жылында, оған қосымша 32 миллиард тағы да керек субсидиялау. Олсыз не көлік жаңарту, не уақытында олана кестесін орындап сапалы қызмет атқара алмайды. Салдарынан енді жол ақысын көтеруге де тура келеді, солай емес пе? Жол ақысын көтеру шарт емес. Ол мына қол жетімді болу үшін бағасын жергілікті билік өзі реттейді. Бірақ енді жалпы мына автобус қызметі ол қоғамдық қызмет болып табылады, медицина мен білім ретінде.
медицина мен білімді жергілікті билік сөзсіз қаржыландыратын болса, бірақ мына автобус жағын әліге дейін әлі қалыптаспады толық қажетінде, қажет көлемінде қаржыландыруы. Сол кедергінің арқасында мына бізде көп өңірлердегі жағдай әліге дейін қиын болып тұр. Бірақ мына қазіргі біздің индустрия министрлігіне жаңа министріміз келді. Осы жақын кезде өңірлерде жиналыстар өтетін болады. Біздің үмітіміз енді мына қазіргі жағдай түзелетін болады. Әкімшіліктер жұмысын өзі жұмыстарын атқарып, ана бағдарламаны орындап, осы келесі жылдан бастап субсидиялауды толық атқаратын болса, сонда біздің жағдайымыз күрт өзгереді. Сәбит аға, көп рахмет пікіріңізге. Енді бұл мәселелер алдағы уақытта өз шешімін табады деген сеніндеміз. Десе де, қазіргі кезде тек қана қыс уақытында емес, шыны керек жазда да көп деген, мысалы, автобустарға сыймай жататын жағдайлар кездеседі. Сонда бір бейне жазбаны қазір назарларыңызға ұсынсам. Автобустарға сыймай көптеген тұрғындар қиындық көреді. Міне, өздеріңізді көріп отырсыздар. Тіпті бұл Шымкенттегі жағдай, мысалы. Кондуктор тіпті итеріп кіргізуге мәжбүр. Дәл сондай жағдай, міне, Маңғыстауда мына деген енді қарап отырса, бір күліп, бір жылайтын жағдай, иә? Тура сондай жағдай, Ақтау. Тіпті кондуктордың өзі сыймай, қалып қоюдың азақ алдында тұр. Мынау енді Алматыдағы жағдай. Бұл көпшілікке тарап танымал болған видеолардың бірі, иә, тіпті әзілге айналған болатын. Міне, Шымкенттегі жағдай. Бұл тек қана өзге өңірлерде емес, жалпы біздің Астанада да бар. Мен өз көзіммен ондайға куә болғам. Не себепті мұнда енді адамдардың сыймауы пайда болады? Ол тек қана осы енгізілген жаңа ережелер бар ғой. Алдыңғы есіктен кіріп, артқы есіктен шығу деген. Адамдар кіріп алады. Әзірге біздің Астанада ғана жұмыс істейді, иә ол? Артына өтпейді, мысалға. Егер сіз ақшасын төлеп, мысалы, немесе карточкамен валидация жасап, артыңызға қарай өтетін болсаңыз, онда алдында ешқандай, ешбір ондай көп адам бола қоймайды. Сондықтан бұл адамның санасына байланысты ғой, жолаушылардың санасына. Бірақ дегенмен бізде студенттер, қонақтар және тағы басқа өңірлерден адамдар көп келіп жатады. Сондықтан кейбір кезде сондай жағдайлар болып қалады. А біздің автобустар әзірге қазір кондукторсыз жүреді. Яғни адамның тура өзінің жауапкершілігіне, саналығына біз бет бұрып жатырмыз. Бүкіл озық мемлекеттерде, Европа, Америка мемлекеттерінде дәл сондай болып жатыр. Енді қазір алғашқы қадамдар тәжірибе үстінде жүргізіліп жатыр. Енді ондай қиындықтар әрине бола қояды. Дегенмен қазір үйреніп алсақ, кейін жақсы бәрі болады деп үміттенем. Соңғы сұрақ болсын. Елордада жолақы қымбаттай ма, жоқ па? Өткенде мәслихатта мысалы ұсынылған болатын ол. Әрбір кезде осы жол жаңағы айтып кеткен ағамыз, Сәбит ағамыз, біздің тасымалдаушылар қаржының тапшылығын көріп жатыр. Енді олар мемлекеттің тарапынан, әкімдіктен егер көмегін ала алмаса, онда жолаушыларға айтуға мәжбүр болып отырады. Өйткені бізде мысалы баға ұсынысы, негізі баға бір адамға арналған тасымалдаудың құны бір 400 теңгеге бара жатыр. Дегенмен біз оны алмаймыз, біз 90 теңге деп меңгеріп отырмыз. 90-180. Енді 90-мен келе жатқан кезде бұның барлығын мәслихат шешеді. Біріншіден біз өзіміз басымыздан олай шеше алмаймыз, мысалы тасымалдаушы немесе бір өкілетті орган. Оны тек қана халықтың қалауымен, халықтың келісуімен ғана мәслихат, яғни халықтан келген адамдардың өкілдері бірлесіп оны қарастырып, кейін өз шешімдерін шығара алады. Бұл
200 теңгеге әзірше бармайды. Әзірге көтерілмейді? Көтерілмейді. Өйткен ол әлеуметтік үлкен шешім болып табылады. Ол барлық отбасыларға тиесілі, барлық тұрғындарға тиесілі. Ол бюджетке, әрбір семьясын бюджетке байланысты жағдай болып отырады. Яғни әкімдік бұл мәселені өзі шешеді. Өзіңіз автобуспен жүресіз бе? Иә, өзім автобуспен жүрем. Бізге үлкені, біз Астана ЛРТ компаниясы негізі осы автобуспен қамсыздандыру, диспетчерлеу жүйесі, электрондық төлем жүйелерін енгізу, линиядағы бақылау жұмыстарын жүргізудің ең алдыңғы шебі болып есептелінеді. Сондықтан біздің компаниямыздың 85%-ке жуық адамдарының барлығы, көпшілігі сол күнделікті автобус пайдаланады. Менің пікірімше, енді мәселе қандай жағдайда шешіледі? Егер биліктегілер, шенділер өздері, шенеуніктер, иә, сол қоғамдық көлікпен қатынайтын болса. Мысалы, Ғабидолла Абдрахмов Шымкент қаласының әкімі болып тұрған кезде көлігін тастап, және сол әкімдіктегі қызметкерлердің барлығына көліктерін қойғызып, тек қана қоғамдық жолаушылар көлігімен жүруді міндеттеген болатын. Сол кезде расымен біраз мәселе шешілді. Оны біз де жақсы білеміз, иә. Мысалы, содан кейін қоғамдық көліктер тапшылығы ескеріліп, биылғы жылы 900 жолаушылар көлігі алынған екен. Бұл бір жағынан енді мәселенің оң шешілгені, иә, нәтижесі бар қазіргі кезде көрініп тұр. Бізде де мысалы әкімдікте жақсы қадамдар жасалынып жатыр. Бүкіл осы мемлекеттік меншігіндегі тұрған машиналар таратылып, кезекті полицияға берілді, тағы басқа-басқа құзырлы органдарға таратылып, бүкіл шенеуніктер қазір не жаяу жүреді, не таксимен жүреді. Такси ол да қоғамдық көлік болып есептелінеді. Таксидің да жақсы жағдайы өсті. Ал егер кімде-кім автобуспен жүргісі келсе, олар да автобуспен жүреді. Яғни әкімдіктің... Негізі шенеуніктердің автобуспен жүргені дұрыс шығар, иә? Дұрыс, бірақ олар енді уақыт тапшылығына байланысты тез жүруге мәжбүр болады. Олар ерте оянады, кеш үйлеріне барады. Енді оларға жұмыс істеу үшін тез қимылдау керек. Ал автобус кейбір кезде, мысалы, тез қимылдауға мүмкіндік туғыза қоймайды қатты. Сондықтан олар, мысалы, әзірше таксиге көшкенімен, бұл бастықтар таксиге көшкен, иә? Ал кәдімгі жұмысшылар, олар кәдімгі автобус мініп жүр. Түсінікті. Жақсы, көп рахмет. Өкінішке орай уақытымыз тапшы, сондықтан сізбен қоштасуға тура келіп тұр. Аман болыңыз. Сау болыңыз. Енді кезек әлем жаңалықтарында әріптесім Қайырбек Жайлыбекұлы шартараптан келіп түскен жаңалықтармен таныстыруға дайын. Қайырбек, қайырлы күн. Қайырлы күн, Айжан. Өзің қоғамдық көлікті соңғы рет қашан қолданған едің? Мен күнде қолданам, таңертең жұмысқа, кешке үйге. Көңілің тола ма? Негізі арадағы жиілік алшақтығы байқалады. Осы орайда танымал әннің «Жолға қараймын, сен жоқсың арайлым», «Кешікпе келем» деген, «Мен тұрмын елеңдеумен» деген үзінділері еске еріксіз оралады. Сөз өзіңде. Рахмет. Славакияның Нитра қаласының маңында жол апаты болып, 12 адам ажал құшты, оның 4-і бала. Братиславадан шығысқа қарай бағытталған автобус жүк көлігімен соқтығысқан соң кеуетке ұшып кеткен. Ауыр жарақат алғандардың барлығы ауруханада жатыр. Пәкістанның оппозициясы үкіметтің отставка кетуін талап етеді. Елдегі күре жолдар жабылып, көтерілісшілер Имран Хан бастаған топты биліктен ығыстыруға көшті. Акцияны ұйымдастырған консервативті ислам партиясының жетекшісі Фазыл Ур-Рехман. Көктемде Карачиде басталған шеру Исламабадқа да жетті. Оның жақтастары елдің оңтүстігі мен батысында көп. Көшеге шығып айғайға басқандар жемқор үкімет экономиканы басқара алмай отыр. Сайлау нәтижесі дұрыс емес дейді. Шынында да қазір Пәкістандағы жағдай мәз емес. Премьер-министр халықаралық валюта қорынан 6 миллиард доллар қарыз алып, экономикалық реформа жасауға кірісті, бірақ әзірге еш нәтиже жоқ, жұмыссыз халық әбден ашынған. Күллі халыққа өз даусымды жеткізгім келеді. Пәкістанның әр азаматы, Карачиден Кашқарға дейінгі аралықта өмір сүретін жұрт біздің қатарымызға қосылып, наразылықтарын білдірсін. Осында келмесе де тұрғылықты жерінде шеруге шықсын. Израиль әскерінің Газа секторына жасаған әуе шабуылы салдарынан 9 палестин азаматы жан тәсілім етті. Алайда ислам джихады командирін өлтіреміз деген желеумен екі күнде осы аймаққа 220 зымыран жіберген еврейлер бейбіт тұрғындарға залал тигізген жоқпыз дейді. Тараптар арасындағы шиеленіс өршіп барады. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері мәселені реттеуге тырысуда. Amnesty International Израильдің қорғаныс министрлігі қитұрқылық танытып отыр дейді. Еврейлер халықаралық құқық қорғау ұйымын Газаға жолатпайды.
Уақытта Трамп пен Ердоған кездесті. Түркияның Ресейден қару жарақ алу үшін қыруар қаржы шығындағанын қаламайтын ақыш осы елге жалпы құны 100 миллиард доллар болатын келісім ұсынды. Бірақ оған қатысты әлі нақты шешім қабылданған жоқ. Ақ үй жетекшісі НАТО-дағы серіктесінің қару жарақты Ресейден экспорттауына наразы. Естеріңізде болса, Түркия Мәскеуден жалпы құны 2,5 миллиард доллар болатын S-400 зымыран кешенін сатып алған еді. Америкалықтар оларға өздерінің F-35-ін сатқысы келеді. Анкара ол үшін 200 миллион доллар бөлген. Екі күндік іс сапармен Вашингтонға келген Ердоған ағы жетекшісімен Сириядағы әскери операция және күрттердің де мәселесін талқылады. Кездесу соңында Трамп оның өте нәтижелі болғанын айтты. Relationship with the Kurds. Біздің күрттермен қарым-қатынасымыз өте жақсы. Даишқа қарсы күресіміз нәтижелі болды. Біз бірлесіп әрекет еттік. Көптеген күрттер қазір Түркияда жап-жақсы өмір сүріп жатыр. Мемлекет олардың білім алуына, денсаулығын жақсартуға қатысты жағдай жасауда. Күрттерге бір сорынымыз жоқ. Біріншіден екі нәрсенің басын ашып алайық. Біздің күрттермен еш мәселеміз жоқ. Ирак пен Сирияның солтүстігіндегі халықпен де қарым-қатынасымыз жақсы. Проблема ланкестік ұйымдарда. Күрттердің көбі солардың мүшесі. АҚШ Конгресінің өкілдер палатасы Трампқа импичмент жариялау үшін ашық тыңдау өткізуді бастады. Тікелей эфир арқылы күллі әлем онда кімнің не айтқанын көріп біліп отыр. Халық мәселенің мән-жайына қанығу үшін оған баса мән беруде. Бірақ ағы жетекшісі оны елегенде жоқ. Тергеу барысында Трамп сайлаудағы басты қарсыласы Байденді тұқырту үшін Украинаға қысым көрсетті ме деген басты сауалға жауап берілуі тиіс. Күдік расталса, өкілдер палатасы Трампқа импичмент жариялайды. Одан кейін істі Сенат қарау шарт. Сенаторлардың 3-2 оны қолдаса ғана президент қызметімен қоштасады. Бірақ онда республикалықтардың көп екенін ескерсек, бұл әрекеттен еш нәтиже шықпайтыны анық. Осыған қарамастан, Киевтегі ақш елшілігін басқарып отырған Уильям Тейлор мен мемлекеттік хатшының Еуропа және Еуразия істері бойынша көмекшісінің орынбасары Джордж Кент түсініктеме беріп жатыр. Өкілдер палатасындағы республикалықтар ашық тыңдауға Байденнің ұлын және құпия ақпаратты таратқан адамның келуін талап етті. Алайда демократтар оған келісім берген жоқ. Mr. Ratcliffe, I would just like to say that... Мен мұнда импичментке қатысты қандай да бір жұмыс істеуге келген жоқпын. Осында отырғандардың ешқайсысы да оны жасай алмайды. Бұл сіздің жұмысыңыз. Рахмет сізге, төраға. Күні кеше өзін президент міндетін атқарушы етіп жариялап алған Боливия сенатының вице-спикері әскерилермен кездесіп, олардың көмек сұрады. 52 жастағы Жанин Аньес қайтадан сайлау өткізіп, елді басқарғысы келеді. 14 жыл бойы Боливияны социалистік режиммен билеп келген Эва Моралес халық наразылық танытқан соң Мексикаға қашып кетті. Осы елден саяси баспана алған ол орнына келген сенат вице-спикерінің әрекетін сынға алды. Қолда бар ақпарат осы. Айжан, тізгінді өзіңізге қайтардым. Рахмет, Қайырбек. Қарағанды облысының көптеген тұрғындары 90 және қаңтар айларында газға қосылады. Осылайша бір қатар мәселелер шешіледі деп қуанып отыр жергілікті жұрт. Ең бірінші болып көгілдір отынға қарық болған Теміртау қаласының тұрғындары. Мұнда 148 жекеменшік үйі газ кіргізіледі деп жоспарланып отыр. Толығырақ келесі сюжетте. Теміртау тұрғыны Нина бұл жерде 60 жылдан астам уақыт тұрып келеді. Қылшын сүйреп қыс келгенде ол міндеттірде кемінде 10 тонна көмір алып қоям дейді. Көмірмен үйді жылту үшін біраз әбігерге түсу керек. Сондықтан мұндағы баспаналарға көгілдір отынның келуін барлық асыға күтуде. Ждут тоже люди хотят. Тұрғындар қатты күтіп отыр. Менің көршілерім де тезірек газ келгенін қалап отырғандарын айт. Бір рет ақшаны аямай салып газ кіргізіп алсақ жақсы болар еді. Қайта-қайта пештің аузына барып отын салудың қажеті болмас еді. Күлі де жоқ, түтіні де жоқ. Көгілдір отын көмірмен отырғандардың көсегесін көгерткенімен оның бағасы барлығына бірдей қолжетімді болу неғайбыл. Мәселен, пештің өзі 10 мың теңге айналасында болса, ал оған қосалқы керек жабдық және оның өзін орнату жүздеген мыңдарға жетіп жығылады. Қазандықты орнату газ құбырларын үйге кіргізу үшін бекітілген баға 300 мыңнан басталып 700-800 мыңға дейін жетеді. Оның барлығы үйдің көлеміне, қай аумақта орналасқанына байланысты болмақ. Бұл бекітіліп қойған баға. Нақты үйді көріп, содан кейін дәл бағасын айталамыз. Ал тұрғындарға берілетін көгілдір отының бағасы белгілі. Бір текше метрге жергілікті жұрт 47 мың теңге төлейтін болады. Алдын ала 47 теңге болады деп белгіледік. Егер 1000 текше метр болса 47 000 теңге болады деген сөз. Мысалы, көлемі 100 шаршы метр болатын үйді жылытуға қанша газ кететінін есептеп көрдік. Шамамен 40-45 000 теңге болады.
Жоспар бойынша көгілдір отын ең бірінші болып 90 және қаңтар айларында Жезқазған, Теміртау және Қарағанды тұрғындарына қосылады. Алдағы апталарда барлық 5 газ үлестіру бекеттері, газ өлшеу станциялар құрылысы аяқталмақ. Ал оған дейін Теміртау билігі жергілікті тұрғындармен кездесулер өткізіп, газ арқылы берілетін жылудың тиімділігін халыққа түсіндіруде. Гүлжайна Өмірбек, Атамекен, Бизнес арнасы. Және тағы бір маңызды ақпарат. Илон Маск сертінде тұрды. Нұрсұлтанда ТМД аумағындағы ең алғашқы Тесла компаниясының көлік қуаттандыратын ресми бекет ашылды. Салтанатты рәсімге әлемге аты әйгілі компанияның өкілдері де қатысты. Тесла суперчарджер электромобильді сағаттап емес, санаулы минуттарда қуаттандыруға мүмкіндік береді. Мәселен, көлік небәрі 20 минутта жартылай энергия жинаса, 40 минутта 80% қуат алады. Жоба Тесла мен Верный капитал компаниялар тобының бастамасы болып табылады. Осы арқылы елордада экологиялық көлік санын арттыру үшін қажетті инфрақұрылымды дамыту көзделіп отыр. Бүгінде Нұр-Сұлтан қаласында 30-ға жуық Тесла маркалы көлік тіркеліпті, ал әлем бойынша компанияның 12 мыңға жуық көлік қуаттайтын ресми бекеттері ашылған. Айта кету керек, ағымдағы жылдың басында Тесла Моторс компаниясының негізін қалаушылардың бірі белгілі кәсіпкер Илон Маск Қазақстанда биылдан қалмай ресми көлік қуаттандыру бекеті ашылатынына уәде берген болатын. Құрметті көрермендер, назарларыңызға рахмет. Редакциямыз әзірлеген ақпараттар егі осындай болды. Бүгінгі күннің басты деген жаңалықтарын сағат 20:00-де тікелей эфирде көре аласыздар. Ал қазір эфирге 14:00-де дневной формат шығады. Әріптесім Мадина Алмолдина ең соңғы әрі өзекті ақпараттарды назарларыңызға ұсынуға әзір. Ал мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.